Инфрақұрылымды дамытуға бағытталған Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында қала аумағында су, жылу, кәріз жүйелері жаңғыртылуда. Бұл жұмыстарға биыл 4 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Мемлекеттік жоба негізінде аймақ орталығындағы кәріз, ауыз су құбырларын ауыстыруға 1,6 миллиард қаржы бөлінсе, жылу жүйесін жаңғыртуға 2,3 миллиардтан аса қаржы бағытталған. Осы орайда атқарылған жұмыстарды көру үшін қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев шаһар аумағындағы нысандарды аралап шықты. Көрді де жұмыс қарқынын жылдамдатуды тапсырды. Сен ноябрьде оны күтетін уақыт жоқ. Сен ноябрьдің қайда оны күтетін? Атап кеткен сезонға 15-ші қазанда кіреміз. Биылғы жылы Қызылорда қаласы бойынша Нұрлы жол бағдарламасы аясында 10 шақырымнан аса ауыз су құбыры және 7 шақырым кәріз су құбыры ауыстыру көзделген. Қазіргі уақытта 70% жұмыстар бітіп тұр. Қалған 30% жауаптылар межелген уақытта бітіріп, халық игілігіне ұсынамыз деп отыр. Қала бойынша ауыз су құбырының жалпы ұзындығы 640 шақырымды құрайды. Осы уақытқа дейін су жүйесі желісінің 70% жаңартылып, қайта жаңғыртылған болса, кәріз құбырын ауыстыру жұмыстары тынбайды. 340 шақырым құбырдың тең жартысы ғана жаңартылыпты. 2018 жылы мемлекеттік бағдарлама бойынша өнерлеу дамыту 20-20 бағдарлама бойынша Мерей мөлтек ауданында 5-4 шақырым ауызсу кәріз жүйесі, Ақмешіт мөлтек ауданында 6,5 шақырым кәріз жүйелері жаңғырту жұмыстары 2018-2019 жылдары жұмыстары жүргізеді. Су желісін жаңғырту барысында заманауи талапқа сай ұзақ мерзімді пайдалануға жарамды пластик құбырлар пайдаланылуда. Қала бойынша 186 шақырымды құрайтын жылу желісі болса, биылғы жылы 7 шақырым ауыстыру қолға алынған. Жаңғыртылу барысында заманауи техникалар мен технологиялар да пайдаланылуда. Мысалға мына полиуретан көбігі жылу құбырларының шығынын азайтып, пайдалану мерзімін ұзартуға ықпалы зор. Жұмыстардың бәрі кестеге сәйкес өз мерзімінде жүріп жатыр. Жылу маусымына 15-ші қазанға дейін толық аяқталып, штаттық режимде бітеді деп жоспарланып отыр. Қазіргі таңда 8 нысан, 7 шақырымды құрайтын 8 нысан ауыстырылып жатыр. Жылу желісін жаңарту жұмыстары осы айдың соңына дейін аяқталуы тиіс. Себебі жылу маусымы басталамын дегенше қала ішіндегі жылу жүйесіне сынақ жүргізіліп, құбырлардың қысқа дайындығы толық тексерістен өтуі шарт. Әділ Жанбердиев, Шыңғыс Абаев, Алдын Азар, Нағымет, Қызылорда телеарнасы.